суық тию, жедел респираторлық вирустық инфекция, бронхит. Осы дерттердің кеңінен таралған белгісі жөтел. Оны басынан өткермеген адам жоқ шығар. Бүгінде фармацевтикалық компаниялар суық тию аурулармен күресу үшін көп деген дәрілерді ұсынады. Отандық дәрі-дәрмек өндірушілері де бір орында тұрған жоқ. Олардың да бұндай ауруларға қарсы ұсынатындары жеткілікті. Олардың ішіндегі ең танымалы пертуссин. Сонымен сапалы өсімдіктен жасалған табиғи дәріні қалай жасайды? ТК «Фарм Ақтөбе» зауыты 2012 жылы іске қосылған. Бұл тек Ақтөбе облысында емес, бүкіл Қазақстан бойынша ең ірі фармацевтикалық компаниялардың бірі. Жыл сайын өндірілетін өнім тізімі кеңейіп келеді. Бірақ солардың ішінде кеңінен тарағаны жөтелге қарсы қызылмия шәрбәті, термопсис қосылған қызылмия және пертуссин. Барлық дәрілер түрлі химиялық қоспаларсыз табиғи сығындыларды қолдану арқылы жасалған. Мұндай әдіс өсімдіктен жасалған сапалы табиғи дәрілік өнімді шығаруға мүмкіндік береді. Пертуссинді жебір шөптен әзірлейді. Сондай ақ бұл өсімдікті жатаған жебір шөп деп те атайды. Және Қазақстан даласында бұл кеңінен таралған бұта. Негізінен жапырақты бұталарын пайдаланады. Олар зауытқа кептірілген күйінде жеткізіледі. Одан соң шөптің ең пайдалы компоненттерін жұлып алады. Алынған сығынды мен қан таралау бөлмесіне түседі. Бұл жерде шикізатты қажетті мөлшерде ыдыстарға салып өлшейді. Шәрбәт. Міне мынандай реакторларда қайнатылады. Бұл үлкен бүшкеге ұқсайды. Негізгі ерекшелігі оның құрылымы болып табылады. Жейде деп аталатын күшейтілген қорғау оқшаулағышы бар. Бұл электрлік қыздыруы бар реактор корпусының қосымша қабырғалары. Олар химиялық үдерістер үшін қатаң бақыланатын шарттарды қамтамасыз етеді. Реактор іш жағынан үздіксіз араластырып тұратын арнайы қалақшалармен жабдықталған. Алайда дәрілік препараттың өндірісін бастамас бұрын, барлық шикізатты және де іске қосылатын жабдықтарды міндетті түрде мұқият талдаудан өткізіп алады. Пертуссин сироп шығарылдың алдында біздің микробиологиялық лабораторияның жұмысы осылай басталады. Яғни сироп жасалдың алдында жасалатын жерде, сироп жасалатын жердің бәрінде де цехтың тазалығы қаралады. Яғни жұғын алынады, бүткіл қатысы бар, сиропқа қатысы бар құрал жабдықтардан және қатысатын адамдардың қолынан, үстінен. Сонымен қатар ауа қаралады, яғни общий, жалпы микробтар санына және десе зиндердің бар жоқтығына. Айта кетерлік жайт, шәрбетті әзірлеу рецепті сонау кеңес заманынан бері өзгермеген екен. Реакторға алдымен су құяды. Для сиропов использованная очищенная вода. Шәрбетке қосатын тазартылған суды да біз өз цехымыздан аламыз. Мұнда кері осмос жүйесі болады. Су тазалағыштар желісі арқылы келіп түседі және нәтижесінде біз мемлекеттік фармакопияға сәйкес келетін тазартылған суды аламыз. Очищенная вода, которая соответствует ГФ, государственной фармакопии. Су қайнамай тұрып, реакторға қантты салады. Шәрбетті қайнағанша тоқтаусыз араластырады. Бұл жағдайда тиегіш есікті толықтай жаппайды.
Бізде бірінші тұрған реактор, ол қан шарбатын дайындайтын реактор. Онда өлшеніп алынған қанды және суды қосып араластырып, қыздыру арқылы қант сиропы дайындалынады. 110 градуста қайнау температурасы бар, сол қайнау температурасында 20 минут, 30 минут қайнап, қайнайды, содан кейін ол толығымен шекер еріп болды деген сөз. Ол шекер еріп болғанан біз оны шамаға қайтадан 80-90 градусқа шейін салқындатып аламыз да, мына тұрған екінші реакторге патрон фильтр арқылы фильтрлейміз. Қант шырыны дайын болған соң оған алдын ала таразыға өлшенген жебіршөп сығындысын қосады. Реакторда вакуум жасайды, алынған сұйықтыққа калий бромидін қосады. Оны жеке ыдысқа құйып, жебіршөп сығындысында ертеді. Содан кейін шарбатты 20-40 минут бойы араластырады. Одан соң 80%-дық этил спиртіне батырып, ол 20-24 сағат бойы соның ішінде нәлденеді. Сапасы талаптарға сай болған соң пертуссин шарбетін өлшеп орайтын машинаның көмегімен шыны құтыларға құят және аузын тық бодан әрі дайын препарат талдауға жіберіледі. Қазір біз дайын пертусинка шарбатын тығыздығын анықтаймыз. Ол үшін бізге мерный цилиндр қажет 100 мл-лік. Осы цилиндрге дайын шарбатымызды құямыз. Бұл біз тығыздығын анықтап жатырмыз дайын шарбатымыздың. Ол үшін тығыздығын мына ариометр арқылы, тексерістен өтілген ариометр арқылы анықтаймыз. Яғни дайын шарбат пертусинканың сыйымдылығы тығыздығы 1,235-ке тең болып тұр. Бұл яғни өзің нормативті құжатын сай келетіндігін растайды. Биылғы жылы пертуссин дәрісі Ақтөбе облысы бойынша Қазақстанда жасалған ең үздік тауар атанды. Ал жуырда зауыт жаңа өндірісті ашты. В июле месяце у нас был пуск твердых лекарственных форм. Шілде айында біз қатты дәрі түрлерін іске қостық. Бұл цехта біз капсула және таблетка түріндегі 10 шақты өнімді өндіреміз. Бұлар доним ТК, көпшілікке сарбен және тазартқыш дәрі ретінде белгілі капсула түріндегі белсендірілген көмір. Қышымаға қарсы дәрілерді шығарамыз. Флуконазол, доксициклин және ацикловир антибиотиктерін және де винтпацетинді. Антибиотик доксициклин. И ацикловир, и винпоцетин. Ацикловир вирусқа қарсы дәрі. Винпоцетин мидың қан айналымы, есте сақтау қабілетін жақсарту үшін пайдаланылады. Кровообращение мозга для улучшения памяти. Бүгінде зауыт өз өнімін еліміздің барлық аймақтарына тасымалдайды. Болашақта экспортқа шығару жоспарланып отыр. Айта кетерлік жайт, Қазақстанда жасалған дәрі-дәрмектер шетелдік аналогтарына қарағанда 2-3 есе арзан болып келеді.